Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін мен сіздерге кукси по-корейски, яғни корей тағамының үй жағдайында дайындалу тәсілімен бөлісетін боламын. Видеоны көрмес бұрын менің арнама тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Ал ендеше кеттік. Қажетті заттардың барлығын описание бөліміне жазып қалдырамын. Бізге керегі спагетти, қант, 5 жұмыртқа және де қызанақ, қияр, соевый соус, уксус және де ет. Ет ол өз қалауларыңыз бойынша тауық етінде пайдалансаңыз болады. Осылардың барлығын әрқайсысын бөлек-бөлек дайындаймыз. Алдымен кастрөлге су құйып қайнатамыз. Қайнап тұрған суға осы спагеттиімізді орналастырып, жақсылап қайнатып пісіріп аламыз. Бір-біріне жабысып қалмау үшін міндетті түрде араластырып отырыңыздар. Спагетти пісем дегенше тағы да бір кастрөлге су қайнатамыз. Қайнап тұрған судың үстіне уксус құямыз. Одан кейін соевый соусымызды құямыз. Әрқайсысын қанша мөлшерде құю керектігін описание бөліміне жазып қалдырамын. Соевый соусты құйып болғаннан кейін үстіне қантымызды дәл осылай ас қасықпен саламыз. Әбден араластырып алып, тағы да бір қайнатып аламыз. Спагеттиіміз піскеннен кейін үстіне салқын су құйып араластырамыз, себебі бір-біріне ыстық кезде жабысып қалуы мүмкін. Осылай жақсылап араластырып аламыз. Келесі кезекте табамызға сұйық майды құйып, қыздырып алғаннан кейін үстіне етімізді турап саламыз. Және де екі жағын қызартып пісіріп алғаннан кейін дәміне қарай тұз, бұрышын салып, астын жай отқа қойып, бетін жауып, жақсылап пісіріп аламыз. Етіміз пісем дегенше біз жұмыртқаны дайындаймыз. Алдымен бір жұмыртқаны алып, үстіне кішкене тұз сеуіп, венчикпен жақсылап араластырып аламыз. Араластырып алғаннан кейін осы қоспамызды қызып тұрған табан үстіне сұйық майымызды жағып, құйып, екі жағын аудара отырып пісіріп аламыз. Яғни блинчик түрінде пісіріп аламыз. Барлық жұмыртқамызды дәл осылай видеодағыдай екі жағын аудара отырып пісіріп аламыз. Міне әрқайсысын бөлек-бөлек пісіріп алдық. Қызанақ пен қиярды өзіңіздің қалауыңыз бойынша турасаңыздар болады. Және де жұмыртқаны лапша түрінде турап аламыз. Енді осының барлығын бір ыдысқа жинақтап ұсынатын боламыз. Осымен біздің кукси по-корейски тағамымыз дайын болды. Міндетті түрде менің рецептім бойынша дайындап көріңіздер, өте керемет болып шықты. Назарларыңызға рахмет, ас болсын.